Тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл толып отырса да, көрші Ресеймен шекарамыз толық шегенделмеген. Премьер-министрдің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді, Қазақстан мен Ресейдің шекарасы 7,5 шақырымнан асатынын айтады. Бұл жайында ол сенаттың жалпы отырысынан соң өткен брифингте айтты. Осыған дейін делимитация жұмыстары толығымен аяқталған, бірақ демаркация, яғни арнайы белгілерді орнату жұмыстары бітпеген. Бас дипломат көршімен шекараны толық шегендеу жұмысы 2 жылдың еншісінде дейді. Оны бір 70%-дай демаркациядан шегендеуден өткізілген. Енді қалғаны бір 30%-ы ол енді мына қиын жақтарда, тау жақтарда орналасқан. Сондықтан ол бір тағы да қосымша 2 жылдай уақыт алады деп түсініп отырмыз. Әрине, екі жақтан межелеу процесі біткен, сондықтан ол шегара қай жерден өтетін нақты біліп отырмыз, тек қана сол шегендеу ғана процесс қалды. Сондай-ақ Ресей мен Каспий теңізіндегі шекараға қатысты тура осындай шарт әзірленіп жатқан көрінеді. Каспий теңізінің жағалауында 5 мемлекет бастапқы тік сызықтар мәселесін талқылап жатыр, дейді министр. Тура осындай шартты біз Ресей мемлекетпенен дайындап отырмыз. Каспий жағалау 5 мемлекетті бастапқы тік сызықтар деген мәселесін талқылап жатыр. Бұл Ресей мемлекетпенен біз екі жақты деңгейде шешсек, онда болып жатқа белгілейтін шекара сызығын аумақтық суларда және де балық аулау аймақтарды бөлуге мүмкіндік береді деп түсінеміз. Екі елдің бірлескен комиссиясы Қазақ-Ресей шекарасын шегендеу жұмысын 2007 жылдың шілдесінде бастаған болатын. Ал 2009 жылы шекарада арнайы белгілерді орнату жұмысына кіріскенді. Бұл процесс әлі жалғасуда. Үкімет тез арада қаржыландыру мәселесін шешпесе, кіші аралды жоғалтып алу қаупі төніп тұр. Бұл Қызылорда облысының экологиялық ахуалына шарлатып, апатты жағдай тудырады деп дабыл қағады сенатор Мұрат Бақтиярұлы. Депутат премьер-министрге жолдаған сауалында 2005 жылы Сырдарияның арнасын реттеу және кіші аралды құтқару жобасы аясында көкарал бөгеті салынғанын айтады. Бұл жоба республикалық бюджеттен және Дүниежүзілік банктен қаржыландырылған. Қазір бұл бөгеттің 200 метрін су шайып кеткен және бұл учаскені жедел жөндеу қажеттігі туындап отыр. Жоба құны 4,582,000,000 теңгені құрайды. Өткен қыркүйек айында республикалық бюджет комиссиясы экология министрлігіне су ресурстары комитетінің бюджетін қайта бөлу арқылы жобаны бастау үшін 500,000,000 теңге бөлген. Бірақ осы басы бар іс аяқсыз қалып отыр. Себебі кіші аралдың тағдыры алдағы 3 жылдық бюджетте назардан тыс қалды. Не керек президенттің көкарал бөгетін нығайту туралы тапсырмасын үкімет елеусіз қалдырып отыр, дейді депутат Бақтиярұлы. 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджетте осы жобаны қаржыландыруға қаржы қарастырылмаған. Президенттің көкарал бөгетін нығайтуға қатысты берілген тапсырмасы ескерусіз қалған. Осыған байланысты, құрметті Әлихан Асқанұлы, жобаның ауқымдылығы мен маңыздылығын ескере отырып, 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет шеңберінде жоба бойынша құрылыс жұмыстарын аяқтауға қалған 4,80,000,000 теңге бөлуін қамтамасыз етуіңізді сұраймыз. Сенатордың жан айқайына үкімет басшысы құлақ аспаса, экологиялық апат болуы мүмкін. Қазір Сырдария өзенінің кіші теңізге түсіп жатқан судың аздығы құрылыс жұмысын барынша жеңілдетеді және қаржы үнемдеуге ықпал етеді. Егер көкарал бөгетін сақтай алмасақ, 27 миллиард куб су көлемі бар кіші арал теңізден айырылып, экологиялық апат орын алатыны сөзсіз. Сенат депутаты Бақтиярұлы кіші аралдың жойылып кетуі бүкіл Қызылорда облысы үшін үлкен қауіп, дейді. Жетісу облысына жұмыс сапары барысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алакөл және Нұрлы жол өткізу бекеттерінде электронды кезек енгізу қажеттігін айтты. Сондай-ақ Қытай стандарттарына сәйкес аккредиттелген зертхана салу керектігін де тілге тиек етті. Бұл Қытайға экспортты ұлғайтуға мүмкіндік береді. Уже есть план открытия такой лаборатории и у нас на Харгосе. Қазірдің өзінде Қорғаста мұндай зертхана ашу жоспары бар. Бұл жобаны жедел жүзеге асыру үшін Қытайдан келген әріптестермен диалогты жандандыру қажет. Қорғас халықаралық шекарааралық серіктестік орталық жұмысына жеке тоқталып өткім келеді. Үкіметке жедел түрде халықаралық сауда стандарттарына сай орталықтың жұмыс тиімділігін арттыруды тапсырамын. Елдегі 4 қант зауытының екеуі Жетісу облысында, біреуі Ақсуда орналасқан. 2017 жылдан бастап аталған зауыттарға облыс бюджетінен 12 миллиард теңге бөлінген. Биыл жазда елімізде қант бірден бірнеше есеге қымбаттап, тапшылық туындады. Біз тек қазақстандық фермерлерге көмектесеміз. Отандық агросекторды қолдау шаралары атқарыла береді. Соның арқасында Жетісу облысы республикадағы қант өндірісінің орталығына айналады, деді мемлекет басшысы. Қант саласын дамытудың 2026 жылға дейінгі кешенді жоспары әзірленді. Оған 500 миллиард теңгеге жуық инвестиция салу көзделіп отыр.
Алдағы 5 жылда өзіміз өндіретін қанттың үлесі 7%-дан 43%-ға дейін өседі. Жетісу облысында қант қызылшасы егілетін аумақты 2,5 есе ұлғайтып, 15 мың гектарға жеткізу жоспарланып отыр. Сондай-ақ президент халықты газбен қамтамасыз ету мәселесіне тоқталды. Қазір көгілдір отын облыс тұрғындарының 10%-на ғана қол жетімді. Алматы Талдықорған магистральді газ құбыры салынып, облыс орталығына газ толық берілді. 2025 жылға қарай Кербұлақ ауданынан Талдықорған қаласының маңына дейін барлық елді мекенді газбен толық қамтамасыз етуді тапсырамын. Сонымен қатар Талдықорған Үшарал бағытында газ құбырын тарту керек. Мемлекет басшысы Талдықорғанда орналасқан тігін фабрикасына да бас сұқты. Фабрикада 26 көпбалалы ана, 36 жалғызбасты ана, 11 мүмкіндігі шектеулі жан қызмет етеді. Бүгінде кәсіпорында заманауи тігін құрылғыларының көмегімен бір реттік медициналық өнімдер мен арнайы киімдер тігіледі. Түркістан облысына жұмыс сапары аясында Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайылов өңірдің кешенді әлеуметтік-экономикалық даму мәселелері жөнінде кеңес өткізді. Жиында үкімет басшысы азық-түлік тапшылығына және бағаның негізсіз өсуіне жол бермеу үшін барлық қолда бар нарықтық механизмдерді тиімді пайдалану, облыстың инфрақұрылымы мен агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша кешенді жұмыс жүргізу жөнінде шаралар қабылдау қажеттігін атап өтті. Оқу-ағарту министрлігі мен Түркістан облысы әкімдігі Түркістан облысының демографиялық өсімін ескере отырып, жайлы мектеп ұлттық жобасы арқылы салынатын мектептердегі оқушылар санын ұлғайту бойынша қажетті шаралар қабылдасын. Сонымен бірге мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес біз тағы да коррупционерлердің есебінен түскен қаражатты қосымша сол мектептерді соғуға бағыттаймыз. Ол қосымша республика бойынша 100 миллиард теңгедей қазір қаражат жиналып, осы қараша айында біз сол ақшаны бөлуді бастаймыз. Кеңесті қорытындылай келе, үкімет басшысы президенттің Қазақстан халқына жолдауында бүкіл елдің әлеуметтік-экономикалық дамуына ықпал ететін нақты қадамдарды белгілегенін еске салды. Олардың ішінде жергілікті өзін-өзі басқаруды кеңейту, пайдаланылмаған жерлерді қайтару, жаңа мектептер салу, ауыл медицинасын жаңғырту және тағы да басқалары бар. Ақтөбеде тергеу изоляторының бұрынғы бастығына қатысты үкім шықты. К-68-3 мекемесінің бастығы сотталушыдан пара алғаны үшін сотталды. Қылмыстық іс материалдарына сүйенсек, оқиға 2022 жылдың 7 қыркүйегінде болған. Сотталушыны жазасын өтеу кезінде камералық орнынан казармаға ауыстыру және болашақта оны жұмыспен қамтамасыз еткені үшін 450 мың теңге көлемінде пара алған. Айыпты кінәсін толығымен мойындады. Ақтөбе қаласының 12-ші соты мен Абдрахманға қатысты пара алу айыбы бойынша қылмыстық іс қаралды. Сот сотталушымен сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылығы жасалғанын ескеріп, оған мемлекеттік қызметте еңбек ету құқығынан өмір бойына айыра отырып, 3 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындады. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Астанада шетелдік инвесторлардың халықаралық сарапшылардың, сондай-ақ салалық министрліктер мен квазимемлекеттік компаниялар басшыларының қатысуымен жаһандық инвестициялар бойынша жиын өтті. Осы жиында Ақтөбе облысының әкімі металлургия, құрылыс, денсаулық сақтау, экология және логистика салалары бойынша 430 миллиард теңгеге 5 меморандумға қол қойды. Бүгінгі қол қойылған меморандум 430 миллиард көлемінде, жалпы ол енді негізгі мәселелерді шешуге бағытталған. Бірінші мына транспортный логистический хаб дейміз ғой енді. Енді Қазақстан Азия мен Еуропа елінің арасында, сондықтан Қазақстанда бірнеше облыстарда үлкен осындай хаб керек. Міндетті түрде ол темір жол мен әуе қатынасы жақын жерде болу керек. Сондықтан осы біраз уақыттың біразы ақылдасып, сол Ақтөбеде соны құруға қатысты шешім қабылдадық. Онкологиялық науқастарды емдеуге арналған бірегей ядролық медицина орталығын түрік инвесторлары салады. Позитронды эмиссиялық томография мен жаңа медициналық технологиялардың көмегімен қатерлі ісікті бастапқы кезеңде анықтауға болады деп атап өтті Ералы Тоғжанов. Онкология ауруы бұл жалпы күн тәртібінде тұрған үлкен сұрақтардың бірі. Ол тақырыпты мен енді өзім осы жақта қызмет жасаған кезде де көтергенмін. Сондықтан сол тақырыптың жалғасы ретінде Ақтөбе облысында бірнеше облысты қамтитын үлкен жобаны бастап жатырмыз. Ол бір жағынан ПЭТ деген, ол онкология ауруын терең зерттеп алдын алуға бағытталған үлкен жоба. Ол міндетті түрде циклотронмен бірге болу керек. Сондықтан Атырау облысын, Батыс Қазақстан облысын, қасымызда Қостанай бар, Қызылорда облыстарын
болашақта қамтамасыз етуге болады. Соның орталық ретінде Архон үлкен компаниясымен осы мәселені де жаңада келістік. Сондай-ақ жиын барысында Қожасай кен орнындағы мұнай газын кәдеге жарату зауытының жобасы және мұнай мен суға арналған өнеркәсіптік химия өндірісі шетелдік қонақтардың ерекше қызығушылығын тудырды. Келіссөздер барысында тараптық сервистік, ақпараттық және қаржылық ағындардың интеграциясын қамтамасыз ететін мультимодальды көліктік логистикалық жобаны салу мәселесін қарады. Оралдағы сорғы станциясын жөндеу кезінде кәріз суына батып кеткен Батыс су арнасының екі қызметкерлерінің өліміне қатысты тергеу аяқталды. Еңбек инспекциясының мәліметінше жазатайым оқиғаға жұмыс беруші кінәлі болған. 6 октября текущего года было завершено расследование. 6 қазанда зерттеу жұмыстары аяқталды. Қайғылы жағдайға коммуналдық мекеме кінәлі деп анықталды. Себебі қауіпсіздік шаралары сақталмаған, оқыту курстарын өтпеген. Комиссия істі құқық қорғау өкілдеріне тапсырды. Еске салайық, 1971 және 1982 жылы туылған екі жұмысшы кәріз желісіндегі жөндеу жұмыстарын жүргізіп қаза болған еді. Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директорының айтуынша, комиссия оқиғаның егжей-тегжейін толық зерттемеген және ол тергеу шешімімен мүлдем келіспейді. Коммуналдық компания негізгі ақау клапанда болған және оның бұзылу себебін анықтау қажет деп санайды. Барлық қызметкерлер авариялық құтқару жұмыстарын сақтау бойынша оқытылған және оны дәлелдейтін құжаттар комиссияға жіберілгенін де жеткізді. Барлық құжаттар заңды, сақтық шаралары жасалды. Ал актыда сот медициналық сараптама қорытындысы болған жоқ. Мен бұл мәселемен келіспеймін, өз құқығымды қорғаймын. Батыс су арнасы жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшылығы комиссияның қорытындысымен келіспейтін және өз құқығын қорғау үшін ары қарай жұмыстанатынын жеткізді. Бүгін таңертең 102 арнасына Орал қаласында 4-ші шағын аудандағы көпір қоршауында тұрған әйел туралы хабарлама түсті. Оқиға орнына сол маңдағы 517 экипаж қызметкерлері, Орал қаласының полиция бөлімінің инспекторы Тынымгерей Амангелдиев пен Нұрсұлтан Жанабаев келіп көпірден құлауға тырысқан әйелді көрді. Тәртіп сақшылары азаматшаға абайлап жақындап, қауіпсіз жерге шығарып, өлімнен арашалап қалды. Содан кейін мән-жайды анықтау үшін Орал қаласының полиция басқармасына жеткізілді. Белгілі болғандай, 41 жастағы қала тұрғыны күйеуімен бірге кәмелетке толмаған екі баланы тәрбиелеп отыр. Отбасындағы кикілжіңге байланысты әйел адам осындай шешімге келгенін мәлімдеген. Қазіргі уақытта әйелдің жағдайы жақсы, оның туыстары полиция қызметкерлеріне осы көмектескен үшін алғысын білдірді. Оралда Батыс Қазақстан облысы білім басқармасының мамандары мен аудандық қалалық білім бөлімдері басшыларының қатысуымен облыстық онлайн вебинар өтті. Қатысушылар қатарында кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі учаскелік инспекторлар да болды. Жасөспірімдер арасындағы қылмыс деңгейі өсіп, бүгінгі таңда жас ұрпақты тәрбиелеу жолдарын қарастыру қажеттігі туындап отыр. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті таратқан мәліметке сәйкес, жасөспірімдер арасындағы қылмыстық деңгей өткен жылмен салыстырғанда екі есеге көбейген. Шарада құқық бұзушылықтың алдын алу жолдары, білім беру жүйесінде жатқан жұмыстардың ерекшеліктері мен бағыттары тыңдалды. Білім басқармасының өкілдері ата-аналар балаларына көбірек уақыт бөлу керектігін атап өтті. Осы жағдаймен пайдалана отыра айтайын дегенім ата-аналарға балалармен көп уақыт өткізу қажет. Мына сенбі жексенбі күндері жұмыстан тыс уақытта мына балалар жылына орай бізде балалар зоопарк дейді, детский зоопарк біздің Орал қаласында орналасқан. Қазір қазан айында сенбі күндері, қараша айында жексенбі күндері тегін отбасымен сол зоопаркты баруға болады. Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры акционерлік қоғамы мемлекеттік кәсіпкерлікті қолдау бағдарламаларының негізгі операторларының бірі. Мұнда негізгі қолдау құралдары пайыздық мөлшерлеме мен субсидиялау, кәсіпкерлердің несиелеріне ішінара кепілдік беру, сонымен қатар екінші деңгейлі банктер арқылы жеңілдетілген несие беріледі. Кәсіпкерлікті қолдаудың танымал бағдарламалары кәсіпкерлікті дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жобасы. Осылайша ағымдағы жылдың 9 айында өңірлік филиал 29 миллиард теңгеге 800-ге жуық жобаға қолдау көрсеткен. За 9 месяцев 2022 года по инструменту 2022 жылы 775 жобаға қолдау көрсетілді. Олардың барлығы да мемлекеттік бағдарламалар. Онда 2 миллиард теңгеге несие берілді. Қолдау алу тетігі өте қарапайым. Кәсіпкер екінші деңгейлі банкке несие алуға өтінім береді. Егер банктен өтініш қабылданса, онда даму оған банк арқылы несие береді. Мемлекеттік қолдау алған кәсіпкерлердің қатысуымен өткен пресс-тур барысында журналистер қор арқылы Батыс Қазақстандағы жалғыз қымбат құрал жабдықтармен толыққан медициналық орталықта болды. Бізде бұл құрылғы арқылы көптеген науқастарға қажет ем-дом шаралары қабылданады. Бұл аппарат өте қымбат тұрғандықтан оны даму қоры арқылы сатып алдық.
Қордан даму несиесін алған жобалардың қатарында ғимараттың қаспеттерін қаптау материалдарын шығаратын өндіріс орны бар. Бұған дейін қажетті материалдар шетелден тасымалданған еді. Сонымен қатар мемлекеттік бағдарламалардың шарапатын көрген осы ветеринарлық клиника. Бүгінде кәсіпкерлік субъектісі көптеген қызмет түрлерін көрсететін алдыңғы қатарлы клиникаға айналып отыр. Оборудование дорогостоящее. 142 миллион теңге несие алдық. Бұған дейін 14%-пен несие алуға өтініш білдіріп, алайда өте қымбат болғандықтан қоя тұрдық. Кейін даму қоры арқылы 8%-дық жеңілдетілген кредитке қол жеткіздік. Бүгінде міне клиникамыз дамып, тұтынушыларымыздың қатары артып келеді. Даму қорының филиалы өңірдегі барлық кәсіпкерлерді мемлекеттік бағдарламаға белсенді қатысуға шақырады. Мекенжайы Орал қаласы Темірмасен көшесі 67-2. 25 қазан Республика күніне орай әскери кафедра білім алушылары ардагерлермен кездесті. Іс-шараға университеттің оқытушылары мен Германиядағы кеңес әскери және батыс әскери тобының ардагерлері, қоғамдық бірлестігінің төрағасы Кәрім Сабырлы Сүлейменов және ардагер ұстаздар Майдан Қабатайұлы Бралиев пен Балуаш Бақышлы Трайсов қатысты. Кездесу барысында бір кездері Германия мен Варшава елдерінде әскери борыштарын өтеген ардагерлер жастарға әскери жайында әңгімелеп, естеліктерімен бөлісті. Кейінгі ұрпаққа әскери патриоттық әңгіме айтып, соларды болашақ офицерлер бағдар беріп, елдің сүйіспеншілігіне баулып жаңағы келе жатқан республик күніне орайластырған осы шарамызды өткізіп жатырмыз. Әскери бөлім студенттері ардагерлермен кездесуде оларға сұрақ қойып, жауап алуға мүмкіндік алды. Кештің мақсаты соғыс ардагерлеріне құрмет көрсету, жат жерде көз жұмған жерлес азаматтарды еске алу және жастарға патриоттық тәрбие беру болып табылады. Елді қорғау бұл әрбір азаматтың міндеті, абыройы. Біздің балаларымыз өте жақсы үлкен әсер алған болар деп ойлаймын, алып отыр. Енді кіргенде бір көрді қандай, шыққандай қандай, настроениені көргенде. Осында кездесуге біздің балаларға, бәріне, азаматтарға керек. Шара соңында Германиядағы кеңес әскері мен бас әскери тобының ардагерлері қоғамдық бірлестігінің төрағасы Кәрім Сүлейменов қонақтарды мерейтойлық төсбелгілермен марапаттады. Оралда ауыр дертке шалдыққан балаға ота қажет. 14 жасар Анастасия Бузгон туғаннан бері омыртқа грыжасынан зардап шегіп келеді. Оған спина бифида диагнозы қойылды. Бұл омыртқаның дамуындағы туа біткен кемістік, жолының бифидасы немесе жолын арнасының толық жабылмауы. Ауру басқа органдардың жұмысына кедергі тудырады. Баланың кішкентай кезінде дәрігерлер ота жасаудың қажеті жоқ деген. Бірақ невропатологтың бақылауында болған. Физиотерапия, массаж және инъекцияларды алады. 5 жасында Настяға Мәскеуде ота жасалыпты. Алайда бұл да оның жағдайын жақсартуға көмектеспепті. 2020 жылға дейін бәрі жақсы болды. Ештеңе мазалаған жоқ. Мүгедектікке үйрендік. Уақыт өте келе көпшілік ота жасаудан қорқатындарын айтты. Жағдайдың нашарлап бара жатқанын да ескертті. Қазір қызымның халі өте ауыр. Арқасымен аяғы қатты ауырады. Егер уақытында ота жасалмаса, сал болып қалу қаупі бар. Анасының айтуынша, Настяға 2 ота жасау керек. Операция құны 31 миллион теңге. Қазір 23 миллиондай қаражат жиналған. Енді 8 миллион жетіспейді. Ота келер жылдың қаңтар айының ортасына жоспарланған. Осы уақыт аралығында қажетті қаражатты жинақтап, Анастасияны отаға кіруге дайындау керек. Бірінші операцияда пластикалық хирург қабылдайды. Кейін нейрохирург жұлын тамырларын босатады. Дәрігерлер барлығы жеңіл түрде өтеді деп уәде етуде. Анастасияның еміне алғашқылардың бірі болып серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниясы қомақты қаражат бөлді. Кәсіпкер өзге де бизнес нысандары иелерін қайырымдылық жасауға шақырады. Настяға көмек қолын созғысы келетін жандар болса, экранда көрсетілген мәліметтерді пайдаланып, қаржылай қолдау көрсете алады. Күнделікті майда-шүйдеге жұмсайтын ақшаңыздың бір бөлігін қайырымдылық арнасаңыз, бір адамның сау әрі бақытты өмір сүруіне себепші бола аласыз. Қолдан келгенше бүлдіршініміздің ертеңгі күнге деген үміт отын маздатып, сауапты іске атсалсайық ағайын. Ақтөбенің бас алаңында офицерлік вальс биімен неке қиюға ұсыныс жасалды. Әуе қорғанысы күштердің әскери институтында авиатор офицерлердің 25-ші мерейтойы атап өтілді. Қала тұрғындары жас лейтенанттың сүйіктісімен жұптасып вальс билеп, оған ұсыныс жасаған романтикалық сәттің куәсі болды. Менің онырлы жарым болуға дайынсың ба? Вадим Драгон Ақмола облысының тумасы, әскери ұшқыш төрт тілді жетік біледі. Ал оның қалыңдығы ағылшын тілі пәні мұғалімі. Сегодня выдающийся день.
Бүгін мен және менің отбасым үшін керемет күн. Олардың бәрі мені мақтан тұтады деп үміттенемін. 12 жылымда осы лейтенанттық погондалу әскери өмірге арнадым. Мені Талдықорғанға жібереді. Өйткені еліміздің ең жаңа ұшақтарының негізгі базасы сол жерде. Қорғаныс министрінің орынбасары генерал-лейтенант Сұлтан Камалетдинов жас офицерлерді айтулы оқиғамен құттықтады. Ол әскери ұшқыштарға қызметте сәттілік және алға қойған мақсаттарына жетуде табандылық тіледі. Патриотизм могущественная сила. Отан сүйгіштік, ұлы күш, сезім. Елін жерін сүйетіндерді жауынгерді ештеңе тоқтата алмайды. Біз мықты еліміз. Біздің отанымыз бір, мемлекетіміз бір, бір халықпыз. Біздің күшіміз бірлікте. Биыл Кеңес одағының екі мәрте батыры Талғат Бигелдинов атындағы әуе қорғанысы күштерінің әскери институты ұшқыш және инженерлік мамандықтардың 74 офицер түлегін дайындады. Олардың үшеуі көрші мемлекеттің азаматы. Сүйінші хабар. Испанияның Понтеведра қаласында грэпплингтен жасөспірімдер, жастар мен ересектер арасында өткен әлем чемпионатынан біздің жерлестеріміз олжалы оралды. Айтулы бәсекеге 24 елден 300-ден астам спортшы қатысты. Олар ноги және ги бағдарламасы бойынша 47 салмақта кім мықтыны анықтады. Бұл бәсекеде біздің жерлестеріміз бұрын-соңды ел тарихында болмаған жетістікке жетті. Қоржынымызда 1 алтын, 3 күміс, 2 қола бар. Бүгін спортшыларымызды теміржол вокзалынан қала халқы күтіп алды. Мен төрттің қатарынан күрестім. Үлкен жерге де және өзімнің жаңағы молодежкаға да, өз жасыма да шықтым. Өз жасымнан сол бірінші және екінші орынды алдым. Ги түрінен екінші орын, ногидан бірінші орын алдым. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Жыл өткен сайын әлемнің түкпір-түкпірінен жақсы-жақсы деген спортсмендер жиналып жатыр. Жыл сайын деңгей өсіп жатыр. Мен бұл қазақстандық және испаниялық қыздармен күрескен болатымын. Деңгей өте жақсы. Мен үшін өте жақсы бір жарыстардың бірі болды. Көк туымызды шетелде желбіретіп, абыройымызды асқақтатып келген спортшыларымыздың дайындығы бабында екенін Грэпплинг спорттық күрес федерациясының президенті атап өтті. Бұл жеңіспен тоқтап қана қоймай, алдағы бір айдан кейін болатын әлемдік додаға спортшыларымыз дайындықтарын бастамақшы. Әлемдік додада біздің палуандарымыз соның ішінде бас Қазақстаннан шыққан бір алтын, бір күміс, екі күміс, үш қола медаль алды. Яғни бұл бірінші жетістігіміз емес. Біз былтырда үш әлем чемпионын алғанбыз. Биыл тағы да сол жетістікті қайталап жатырық аз-маз. Енді бұл енді общий жалпы барша команданың еңбегі. Ақжайық финалда футболдан Қазақстан Республикасы Кубогының жартылай финалында өз алаңында Тараз футболшыларын қабылдаған Ақжайық 5-3 есебімен жеңіске жетіп финалға жолдама алды. Негізінен шабуылға ден қойған оралдық команда ойынның 19 минутында Томба Табадзенің көмегімен есеп ашты. Мұнымен тоқтаса, қарқыны мықты Тараз кешірмейтінін түсінген Ақжайық ойыншылары қонақ командаға доп бермеуге тырысты. Осындай ойын ақыры нәтижесін беріп 37 минутта Петр Саветсян есепті 2-0 етсе, тайм соңында Рафаэл Сабино бұрыштамадан ширма теуіп есеп айырмасын асыра түсті. Осылайша матчтың бірінші кезеңі 3-0 есебімен аяқталды. Тарихи жеңіске жеткенімізге қуаныштымын. Жергілікті жанкүйерлерге тамаша көңілке ерекше мереке сыйлай алдық деген ойдамын. Ойынның маңыздылығы зор еді, сондықтан барымызды салуға тырыстық. Осы кезге дейін чемпионатта болған сәтсіздіктерді жуып шайғымыз келді. Ойыншылар берген нұсқаудың барлығын ойдағыдай атқарып шықты. Кей сәтте әсіресе ойын соңында сылбырлық танытып керек емес голдар өткізіп алды. Бұл Тараз командасының мықты екенін көрсетті. Жеңіске жеткенімізге қуаныштымыз. Екінші таймда алаң иелері негізсіз қателіктерге бой алдырып, ойынның 74-ші минутында Марат Шахметов есеп айырмасын қысқартты. Осы сәтте ойынға өзгеріс енгізген Игорь Пикашук алаңға Оралхан Өміртаевты қосты. Оған алдымен 77-ші минутта Артур Газдановтың есепті 4-1 етуіне өз септігін тигізсе, артынша қарсы шабуылда Тома Табадзимен тамаша тіл табысып, Ақжайықтың 5-ші голы соғылды. Осы сәтте алаң иелері финал мәселесін шештік деп ойлаған еді. Арқанын кеңге сала жүріп, Жұматовтың көмегімен есепті 5-2, одан соң Мақсат Әмірхановтың арқасында 5-3 етті. Десе де қажет сәтте қайта жинақылықтан табылған Ақжайық ойыншылары қалған уақытта жеңісті есепті осынан жіберген жоқ. Осылайша Ақжайық ел кубының финалына жолдама алды. Жақсы ойын болды. Бірінші таймдағы қателіктер матч тағдырын шешті десек болады. Үзілісте ойыншылардың жігерін қайрап, соңына дейін таласуды тапсырдым. Ешбір ойыншым аянып қалған жоқ. Бірнеше мүмкіндікті пайдалана алмадық, ал қарсылас қарсы шабуылда мықтылық танытты. Жеңіс үшін келіп едік, Ақжайық айласын асыра білді. Енді күшімізді чемпионаттағы ойынға салатын боламыз. Енді қалған үш матчта намысты қолдан бермей, жоғары топта қалу мақсат, дейді ақжайықтықтар. Әрине, Тараз
турнир кестеге қарамастан, біз жақсы команда, жақсы жинақталған команда екенін білеміз. Бірақ бұл ойында біздің ойыншыларымыз бас бапкердің берген тактикалық тапсырыстарын түгелімен орындап, тиісті нәтижеге қол жеткізді. Баршаңызды осы жұмадың жексенбіде 23-ші қазан күні Қызылжар командасымен өтетін ойынға шақырамыз. Бұл ойын жергілікті уақытпен 2-де жексенбі күні өтеді деп жоспарланып отыр. Оралда Мех и Кожа салонында жәрменке өткізілуде. Сәнді, әрі ыңғайлы ішіктерді қол жетімді бағада алып, және бөліп төлеуге болады. Жәрменке Әлем Плаза сауда орталығында 22-23 қазан аралығында өтеді. Өзіңізге, анаңызға, әпкеңізге қалаған үлгідегі сәнді киімді осынан табаласыздар. Салонның 3 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан жәрменке саудасынан қапы қалмаңыздар. Орал қаласының тұрғындары бізді школьник сауда үйінде жасағаннан біледі. Ал қазір салон Әлем Плаза сауда үйінде жұмыс жасайды. Осы 3 жыл ішінде 3000-нан аса клиенттеріміз бар. Осы 3 жылдыққа орай 22-23 қазан күндері біздің Мех и Кожа салоны Орал сауда үйінде үлкен жәрменке өткізгелі отыр. Мех и Кожа бутегі сіздерді Орал қаласы Әбілқайыр хан даңғылы 179 мекен жайында орналасқан Орал сауда ойын-сауық орталығында күтеді. Жәрменке күн сайын сағат 10:00-ден 21:00-ге дейін үзіліссіз жұмыс жасайды. Қазан айының соңы табиғи аң терісінен тігілген қарагүзен тондары мен үлбір ішіктерді қол жетімді бағада сатып алуға таптырмас уақыт. Союз Меха компаниясы қолма-қол ақшамен, сондай-ақ 2 жылға дейінгі пайызсыз бөліп төлеумен тауарларды қол жетімді бағада ұсынады. Нарықта 30 жылдан астам уақыт бойы жұмыс істейтін Союз Меха компаниясының жәрмеңкесінде тек табиғи теріден тігілген тон ішіктердің жоғары сапалы өңдеуден өткен 5000-ға жуық түрі бар. Ассортимент әйелдерге де, ерлерге де арналған модельдерді қамтиды. Уважаемые покупатели, мы рады сообщить вам, құрметті сатып алушылар, біздің Союз Меха сауда орталығындағы ішектер жаңа үлгідегі топтамалармен толығып жатыр. Соңғы үлгілердің саны шектеулі, сондықтан сатып алып үлгеріңіздер. Бізде қолжетімді бағада жылы әрі сәнді ішектер бар. Өзіңіздің арманыңыздағы киімді бізден таба аласыз. Біз сіздерді күтеміз. Союз Меха компаниясы сізді Орал қаласы Сырымдатов көшесі 28-2 мекен жайындағы Строитель аялдамасында орналасқан Твой дом Квант сауда үйінің төменгі қабатында күтеді. Жәрменке аптасына 7 күн, сағат 10:00-ден 19:00-ге дейін жұмыс жасайды.